Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біз өткен сабақта қартаю туралы өткеміз. Естеріңде бар ма? Сонда адамның кезеңдерінің біреуі мосқалдықтан кейін ол қартаю процесі болатын. Бұл процесті зерттейтін ғылымды геронтология деп атағанбыз. Есімізге түсті ме? Енді біз қартаю туралы қандай теориялар бар, соған тоқталайық. Біз тақтаға қарайық, тақтада бізде ғалымдардың аттары және олардың теориясы жазылған. Енді осы әрбір ғалыммен оның теориясына тоқталайық. Бірінші Рубнер. Рубнердің теориясы қуаттық қартаю теориясы деп аталады. Ол 1908 жылы осы теориясын жарыққа шығарды. Бұл теорияда не айтылады? Бұл теория бойынша әрбір организмнің қартаюы оның қуаттық күшіне байланысты деп атайды. Яғни, ол қуат қоры таусылғанда организм қартаяды дейді. Сондықтан қуатты қартаю теориясы деп аталады. Бұл егерде қуат күші таусылса, былайша айтқанда қуаттың қоры таусылса, онда организм біртіндеп тіршілігін жояды дейді. Организмнің күшін, өзінің қорын жұмсауы, ол дененің сыртқы мөлшеріне тәуелді болады деп айтқан. Яғни организм дене сыртына жылуды қаншалықты көп шығарса, соншалықты оларда энергия алмасуы белсенді түрде жүреді. Ал белсенді түрде жүргендіктен, оның қоры тез таусылады. Ал ондай организмдер ұзақ өмір сүрмейді дейді. Енді ол кісінің қуаттық қартаю теориясы Рубнердің айтуы бойынша, ұсақ жануарлардың дене салмағына қарағанда оны үстіңгі бетінің көлем үлкен. Сондықтан олар ұзақ тіршілік етпейді. Мысал үшін, егеу құйрық крыса 2-3 жыл тіршілік етеді. Себебі оның мөлшері кішкентай. Ит орташа мөлшерде, иә, ол 20 жыл өмір сүреді. Ал пілше, піл 80 жыл өмір сүреді. Сонда олардың дене пішіні кішірек болғанда, оның өмір сүру ұзақтығы азаяды деп есептеген. Екінші, бұл Мечников. Біз Мечниковты біз білеміз фагоцитоз теориясын ұсынған ғалым. Бұл кісі иммунитеттің негізін қалаған. Иммунитет болғанда жасушалық иммунитеттің негізін қалаған. Бұл кісі фагоцитоз құбылысын бізге түсіндіріп берген ғалым. Енді бұл Мечниковтың қартаю туралы теориясы интоксикациялық теория дейді. Ал интоксикация дегеніміз не? Ол улану дегеніміз. Улану деген сөз. Бұл теория бойынша организмнің қартаюы әлеуметтік, немесе патологиялық процестерге тәуелді ғана болып қоймайды. Ол сол сияқты әлеуметтік теорияларға да тәуелді деп есептейді. Мечников өзінің қартаю құбылысын өзінің теориясы фагоцитоз тұрғысынан түсіндіруге тырысты. Ол айтады, ішекте шіру құбылысы болады дейді. Осы ішекте шіру құбылысын болдырмас үшін шірту бактерияларға қолайсыз жағдай, яғни қолайсыз ортаны жасау керек дейді. Сол кезде қартаю ерте болмайды, қартаю процесі баяулайды деп түсіндіреді. Ол үшін шіру болмас үшін тамақтың рационына сүтті көбірек қосу керек дейді. Бұл әрине Мечниковтың теориясы. Келесі теория Богомолец деген ғалымның теориясы ұлпа аралық әрекеттердің бұзылуынан болады деп есептейтін теория. Бұл кісі дәнекер ұлпасына көп көңіл бөледі. Дәнекер ұлпасы. Дәнекер. Организмнің қартаюына осы дәнекер ұлпасы көп маңызды рөл атқарады деп айтады. Енді одан кейінгі қартаю теориясының авторы ол Павлов. Павлов не істеді бізде? Ол рефлексті зерттеді. Естеріңде бар ма? Павловтың айтуынша, адамның қартаюын алып келетін нәрсе жүйке күйзелісі, былайша айтқанда стресс, жүйке күйзелісі қартаюға алып келеді деп айтады. Павлов бұл ең өзінің
қартаю туралы теориясын жүйкенің күйзелуінен пайда болады, стресстен пайда болады деп түсіндіреді. Әрине, әр қаншама ғалымды айтып жатырмыз, олар қартаю теориясын, қартаюды өзінің теориясы бойынша түсіндіруге тырысады. А Павлов деген кім? Павлов жүйке жүйесін, оның ішінде шартты рефлекстерді зерттеген кісі. Естерінде болса, итке тәжірибе жасайды, фистула қою арқылы сілекейдің бөлінуін зерттеген ғалым болатын. Одан кейінгі қартаю теориясының авторлары бұл Бердышев, Никитин деген кісі. Бұлар айтады, қартаю кезінде дейді, гендер белсенділігі төмендеген кезде қартаю құбылысы болады дейді. Сонда қартаю құбылысы гендерге байланысты болады дейді. Енді бұл гендердің өзгеруі, бұл ағзада неше түрлі құбылыстардың болуына алып келеді. Ол қандай? Тұқым қуалаушылықтың бұзылуына, оларда ДНК-ның құрылымының өзгеруіне алып келеді. Осыны Бердышев пен Никитин өзінің теориясында түсіндіріп береді. Одан кейінгі кездегі қолданып жүрген тағы теорияларға Хейфлигтің, Лимитин және Аловниковтың теломерлік гипотезасы жатады. Бұл гипотеза бойынша теломерлік гипотеза деп атайды, яғни болжам, былайша айтқан кезде гипотеза деген болжам деген сөз. Бұл кезде жасуша бөлінеді. Бөлінген кезде санаулы ғана бөлінеді. Сонда осы теломерлік бөліну қартаюға алып келеді деп атайды. Енді 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарында америкалық ғалымдар кәрілік генін тапқан. Ол генді клото деп атаған. Клото. Сонымен клото дегеніміз кәрілік гені. Сонымен бұл клото генін кім тапты балар? Клото генін ең бірінші америкалық ғалымдар 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары тапқан. Міне балар, бізде қаншама ғалымдар тұр, көрдіңдер ғой, олардың қаншама теориялар тұр. Әлі де бұл зерттеу жұмысы жалғасып келе жатыр, қартаю әлі зерттеліп келе жатыр, оны зерттейтін ғылым геронтология. Сондықтан бұл ғалымдардың өзінің теориясының әрғайсы өздері ғылыми жағынан түсіндіруге тырысты. Сонда бүгінгі біздің сабағымыз не? Бүгінгі сабағымыз осы қартаю туралы теориялармен танысу. Бүгін сабақ мақсатына жетті деп ойлайым, себебі біз ғалымдар, олардың теорияларымен таныстық. Сонымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.